Сәлем, менің атым Ақнұр. 2021 түлегімін әдеттегідей study time видео пайда болу үшін физика пәніне дайындық жайында айтатын боламын. Мен өзімнің барлық дайындықтарым туралы, қалай бастағаным туралы осы бір видеода айтқан болатын. Сол видеоны да қарап шықсаң болады. Ал бұл видеода физика туралы тоқталатын боламын. Физикаға дайындықты қалай бастаймын деп сұрайтындар өте көп. Түлек ретінде өз көмегімді беріп, кеңесімен бөлісейін. Егер өзің дайындалатын болсаң, тест тапсырып көр де, өзің білетін, білмейтін тақырыптарды ажыратып ал. Басынан бастап 7-8 сыныптан күнделікті тақырыптар оқып отыр. Бұл тақырыптарды сендер мектеп оқулықтарынан алып оқысаңдар болады. Ол туралы алдыңғы видеомда айтқан болатын, қандай авторлардың кітабын оқу керек, соның барлығын айтқан болатын. Содан қарап көрсеңдер болады. Тақырыпты қорыту үшін көп есеп шығару керек. Сол тақырыпқа тестте қандай есептер келетін ізден. Және де менің тағы бір кеңесім, тегін сабақтар қара. YouTube'тан өзіңнің тақырыбың бойынша түсіндірулер, есептер қарасаң болады. Тақырыпты түсіндім дегенде басында тест тапсырдың ғой, соған қайтып оралып, шықпаған есептеріңді тауда. Енді келесіде дайындалған тақырыбыңнан есептер келсе, қорықпай 100% шығаратын боласың деп ойлаймын. Физикада теориялар бар, сондықтан да физиканы түсіну маңызды. Және де дәл осыған байланысты теорияны қалай жаттаған дұрыс деп сұраған болатын. Мен ол сұраққа толықтай жауап бере алмаймын, бірақ өзім қалай жаттағанымды айтайын. Ең біріншіден алфавит бойынша құралған немесе кездейсоқ алынған теория жинақтары арқылы жаттауға кеңес бермеймін. Тек тақырып бойынша бөлінген теория жинақтарды жаттауға болады. Сен алфавит бойынша құрылған теорияны жаттасаң, ойың әр жаққа кетіп қалады және де бір жүйелік болмайды. Сондықтан да тақырып бойынша дайындалған ең тиімді жол. Оқулықты оқығанда мен бұрын тестте келген сұрақтарды байқап жүрмін. Сондықтан оқулықтағы мәліметтерді түсініп есте сақтасаң, теорияға жауап бере аласың. Және де көбісін мазалайтын тағы да бір сұрақ формулаларды жаттау. Мен бұрын жаңа формуламен таныссам, бірден стикерге жазып, қабырғаға жабыстыратын едім. Сол формуланы жаттап алғаннан соң алып тастайтынмын. Ал қазір олай жасап жүрген жоқпын. Есеп шығарып, формуланы қолдана бергенде есімде қалады. Әнеде сендер егер стикерге жазғым келеді десең, жазсаң болады, әрине ол сенің таңдауың. Және де кейбір формулаларды ассоциациямен жаттауға болады. Өзіңнің фантазияңды қосып, өзіңнің ойыңа ерік беріп, сөйтіп жаттасан болады. Мен физикадан өзімнің конспектімді жазбай аяқтағанмын. Қазір көрсетіп жіберейін. 11-ші сыныпты басынан бастап жақсылап оқып жатырмын. Бір. Осылай. Мұна 10-ға жазған конспектілерім. Осыдан бастап 11-ші сынып. Жақыннан бір көрсетіп шығайын. Және де көптен бері түсінбей жүрген нәрселерімді түсініп жатырмын. Осылай, қазір мен енді тарихты тағы да оқимын. Оны бағана жазып қойған болатын. Енді тарихтың 3-ші тақырыбын оқимын. 1-ші тақырып менде Ағорда болды, оқыды. Мен одан кейінгі тақырып Ағаустан болды. Енді келесі тақырып Әмір Темір басқыншылық жорықтарын оқитын боламын. Мен жазып жатқан жоқпын. Бірден оқып, білмегендерімді жаттап жатырмын. Себебі оған дейін мен бұларды жазғанмын, жаттағанмын. Бұл қазір менде қайталап жатырмын барлығын. Егер көргілерің келсе, осы тақырыптарды жазған конспектілерімді көрсетейін. Міне Ағорданың конспектісі. Одан кейін мұна жерде бөлінгендерін осылайынан жазғанмын. Бұрында осы үлкен қылып жазады. Жаңа көргендеріңдей физикада өте кішкентай қылып жазғанмын. Карталар сызғанмын. Осылайынан жазғанмын.
Ағордан жазған, одан кейін шаруашылығы. Өзіме түсінікті болу үшін осылай жазған. Мына жерлері қате болып кеткен. Моғолстан туралы жазғанмын. Оның барлығын мен осы кітаптан 10-шы сыныптың соңында жазған конспектілерім. Енді қазір Әмір Темірді оқимын. Сосын әрі қарата кете береді. Әмір Темірдің басқыншылық жорықтары. Қарағай бектің баласы, Ранахырды басып алып, содан 30 басқыншылық мақсаттар. Қазір біз үйден шығып бара жатыр. Қайда бара жатсың сендер? Мен сыйлықты салып жіберейін деп жатырмын. Өзімнің киімімді, мына киім. Өзімнің мына киімді бірінші рет киттім, что-то ыңғайсызданып тұрмын. Физикаға қандай кітапшалармен дайындауға кеңес бересің деп сұраған болатын. Мен дайындығымды қалай бастағаным туралы видеода мұны да айтқан болатынмын. Алғаш дайындалып бастағанда мен шын кітаппен дайындалдым. Себебі үйде тек қана сол кітап болды. Содан соң оқулықтар оқып жалғастырдым. Және шыңның шағын анықтамалығы бар. Асқа қосымша кітаптармен дайындалмағандықтан ештеңе айта алмаймын. Мүмкін сен қосымша кітаптар жайлы білетін шығарсың, комментке жазып бәрімен бөлес. Және де кез келген сұрақтарыңды комментарийға қойсаңдар болады, мен барлықтарыңа жауап беруге дайынмын. Видео пайдалы болса, мені қолдап, менің арнама тіркелуді ұмытпа. Бұрыннан тіркелу үшін болсаң саған көп рахмет. Алғысым шексіз. Күннен күнге сандарың өсіп жатыр. Сендерге көп рахмет айтқым келеді. Осымен видео аяқталды. Келесі кездескенше.